ADB Media Group ұсынады. Жаңа Қазақстан жолымен бағытын тапқан тұста Зайсан ауданының белді, білекті азаматтары, халқы бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, дөбірлі той өткізді. Қарттары мақтанып айтарлық, жастары үлгі аларлық іс-шара барысында туған жеріне тағзым етіп, ауданның дамуына үлес қосып кеткен, өзі болмаса да артында ісі қалған азаматтардың есімдері еске алынып, қоғамдық өмірдің өрімінде әлі де үлес қосып келе жатқан жайсаң жандары жақсылықтарын аямай төкті. 3 күнге жалғасқан дөбірлі тойға Қазақстанның түкпір-түкпіріне тардай тарап кеткен Зайсан азаматтары ат айналып қазығын табар дегендей туған жердің топырағына аунап, қатарынан үзіліп кеткен хас батырларын еске алып, марқайып қалған айқын. Өзге елде сұлтан болып, өз елінде ұлтан болуға қайтқан бір туар азаматтар ауданның азаматтарына үлгілі іс ұйымдастырды. Ең әуелі аудан атын асқақтатқан балуандарға ас беріліп, Құран бағышталды. Бас қосу барысында әкең өлсе де әкеңді көрген өлмесін дегендей, аттары өшпес азаматтардың тірі күндеріндегі ерліктері, белестері еске алынды. Ya Rabbim Allah kuvvet ver, gayret ver, aybat ver, abroyatat ver, parmak deybat ver, kudum tarzı bak onlara ver dostlarına. Bugünkü katımız soğuk hocası Allah rahmetçilik kabul ediyor. Allah'a kuvvet. 3 күндік тойдың ашылу салтанатында энциклопедияға татырлық Зайсанның жайсаң балуандары кітабының тұсаукесерін өткізуге Зайсан аудандық мәдениет үйінің ұжымы, өнерпаз оркестрі өнер көрсетті. Ұлан асыр тойға Талғат Омаров сынды сыйлы қонақтар қатысып, елді аузына қаратқан Есен аға бата беріп, Қалибек Алтыбаев сынды өлке танушы, Қазақстан Республикасы Жазушылар одағының мүшесі кесек-кесек сөз тастады. Қажымұқан, балуан Шолақ сынды Зайсандық Бұланбай балуанның зираты анықталып, басына тас қою туралы ортақ шешім шығарылды. Зайсан ауданы мен азаматтары туралы энциклопедияларда, кітаптарда том-том. Ауданның спорттық мәдени өмірін айшықтап тұрған Асқар Сәбитовтың Зайсанның жайсаң балуандары кітабы. Міне бүгін осы кітаптың тұсаукесеріне бәріңіз куә боласыздар. Бұл ақырғы кітап болмасын, осындай кітаптар шыға берсін, осындай кітаптардың тұсауын кесе берейік. Құтты болсын. Кітаптың жазылу тарихы да жазушылық, спорттық өмірдің, ізденімпаздықтың, қажымас қайрат пен зайсандықтардың бірлігінің бір мысалы. Бұл жерде Асқардың еңбегі бөлек, Асқардың жинаған жазушылық өнері, кітапты жинақтаудағы, оның жазу стиліндегі, оның зерттеу еңбегіндегі көп дүниелер бар. Осы кітапты оқыған адам бірден түсінеді, бұл үлкен бір творчествомен келген нәрсе. Сондықтан осындай игілікті іс атқарылды, жақсы болды. Тағы да айтам, бұл бір адамның ісі емес. Бұл коллективпен жазылған, ұжыммен жазылған, жаңағы Зайсан өңірінен шыққан балуандардың еңбегімен келген дүние. Бұлардың береке бірлігі ерекше балуандардың. Ел басына күн туатын болса, бірінші болып қазақтың жерін қорғайтын біздің балуандар, батырлар, білегі жуан мықты азаматтар керек бізге деп. Қорғайтын қайдан шығады? Жауырыны пулеметті көтеретін жауырыны қақпақты олар балуандар, олар спортсмендер. Сондықтан осы ұрпағымыз соған даярлайық, дайын болайық біз елді қорғайтын, жерді қорғайтын азаматтарға.
құрылтай деп атарлықтай шара барысында Қазақстанның түкпір-түкпіріне келген кәсіпкерлер, жоғары лауазымды азаматтары, мәдениет және өнер қайраткерлері ұйымның бағыттары айқындалып, жастарға берерлік өнеге жайлы аманат жайы талқыланды. Тойдың болғанынан болалысы қызық деп, біз оған үлкен дайындықтар жасадық. Зайсанның үлкен ағаларымыз, інілеріміз, жолдастарымыз, бауырларымыз бәрі жұмылып, бүкіл осы Қазақстан түкпір-түкпірінен кәсіпкерлер көмектесіп, біз осы қуаныштымыз осындай жас балалармен өсіп жатқанына. Біздің кезімізде бір ғана каверде күресуші едік. Бір ғана спорт мектебі болды. Қазір міне өздеріңіз көріп отырсыздар, қандай үлкен спорт комплекстер салынған, қанша үлкен каверлар бар. Күрестерінде кішкентай деңгейі өскен, бұрынғыдай емес, біздің кезіміздегідей емес. Қазіргі балалар үлкен жетістіктерге жетуге болатын мынандай комплексте, мынандай қазір спортқа көңіл бөлінген. Түркі жұртының түбіне жететін тоқ мейілдік деп ана Қарыстан айтып кеткендей, той-тоймен ғана шектелмей, аудан іргесінде білдей бір ұйым құрылды. Ұйымның төрағасы болып, ресми түрде ауқымды шараны ұйымдастырушы, келелі жиынның басы қасында жүрген азамат Еркін Уанбаев тағайындалды. Республиканың түкпір-түкпіріне тарап кеткен балуандар, осы мына Зайсанның жас балуандарын жоғарылату, оларды республикалық әлем деңгейіне көтеру мақсатында осы Зайсанның жайсаң балуандары республикалық балуандардың неменесін құрдық, ұйымын құрдық. Жас балуандарды ары қарай техникалық, тактикалық шеберліктерін жетілдіру мақсатында облыстық республикалық жарыстар өткізу, Зайсанда жұмыс істеп жатқан бапкерлерге арнап, оларға әртүрлі қазіргі заманға сай құрал жабдықтармен қамтамасыз ету, әртүрлі себептермен күресіп жүріп жарақат алған балуандарға қаржылай көмектесу. Осылайша шығыстың шекаралық аймақтарының басын қосып, аудан аралық татулық пен мәдени, спорттық бәсекелестікті үдетіп, қазақ күресінің кемелін көтерер іс басталмақ. Бұл жаңалыққа жас спортшылар да, жауырыны жерге тимеген кәсіби күресшілер де шат-шадыман. Ауданда өткен облыстық спорттық сайыста Зайсан ауданы балуандарының жеңісі тойды тойға ұластырып, қуанышты тек арттыра түсті. Осындай той құтты болсын, жылда өтсін. Бұл Зайсанның береке бірлігін күшейтуге, жас өспірім ұрпақтарға үлгі беріп, алдымызда мықты әлемнің олимпиаданың төрін бағындыратын болашақ ұрпақ тәрбиелеуімізге бір керемет серпін береді деп ойлаймын.
Зайсан аудан командасы жүлделі бірінші орын алып, өзімізді қуанышты сезініп отырмыз. Және де болашақта Зайсан ауданында жаңадан үлкен спорт кешені салынғай жатыр. Сол кешенде көптеген шәкірттер дайындаймыз деген ойдамыз. Әлем бағындыратын, олимпиадаға жетістікке жететін, олимпиадада орын алатын, чемпион болатын балалар дайындаймыз деген сенімдемін. Бүткіл қазақтың қуанышы деп айтуға болатындай жарыс болып жатыр. Өйткені өмірі аталмай кетіп жатқан, естілмей жатқан, ешкім білмей жатқан палуандарымыздың аты шығып жатыр. Осы енді тарихта қалатынына біз сенімдіміз. Мына кітапты жазып берген, осыны ұйымдастырып берген, осыны ұйымдастырып жүргізіп жатқан азаматтардың барлығына көп рахметімізді айтамыз. Зайсан халқының атынан ризашылығымыз мол. Әрине, бұл қалыптасқан құбылыс. Өз жерінде кімнің болмасын өктем түсетінін спортшылар қауымынан артық білетін ешкім жоқ. Спорттық сайыс, оның өткізілу ауқымы турасында Зайсан ауданының тумасы, самбо күресінен спорт шебері, халықаралық дәрежедегі төреші, 40 жылда еңбек өтілі бар Еркінбек Шәлдеков баяндап берді. Күреспен шұғылданып, денетерін мақым қылып, денсаулықтарын күшейтіп, Қазақстанның болашағы үшін, елді, жерімізді қорғау үшін ол жас өспірімдерді осылай тәрбиелеу керек. Сонда олардың жігерлігі, намысшылдығы көтеріліп, спорттың арқасында, спорт енді бір екінші жоғарғы білім ғой. Ана жоғарғы сатыға көтерілген кезде Қазақстанның спорт шебері болсаң, халықаралық спорт шебері болсаң, ол өте бір жоғарғы білім болып қосылады. Россиян командасы Алтай Республикасы Қосағаш ауданы деген жер бар. Монғолияның границасының түбінде. Сол жерде қазақ өзіміздің қандастарымыз шоғырланған жер. Сонда бір бауырымыз жұмыс істейді. Қазақша күрестен самбо дзюдодан Рамазан деген жігіт еңбек етіп жатыр бір талай. Содан кейін Монғолиядан інішек бар, Мұрат деген Баянөлге қазақ ауданы бар ғой, аймағы. Сол жерден мекен деген енді моңғол күресі, бірақ енді соңғы кезде қазақ күресі мақта дамып келе жатыр Монғолия жерінде. Улан Батырдан келеді, сол Баянөлгеден өзіміздің қаракөз қазақтарымыз келеді. Сонда мынау жарыстың деңгейі одан да жоғары болушы еді. Мынау коронавирустың жағдайынан осы екі командамыз келелмей қалды. Осы мына жарыстың Зайсанның Жайсан жарысында осы екі команда келген кезде жарыстың одан да жоғары деңгейі
мықты болушы еді. Әлемдік індеттің геосаяси жағдайлардың бүгінгі шараларға ықпалы тимеді десек өтірік болар еді. Дегенмен аудан азаматтары мойымақ емес. Бүгінгі шара жастарға мысал, ертең өскелең ұрпаққа дәстүр болмақ. Спорт халық алдындағы беделің, елдер арасындағы абыройының көрсеткіші. Қазақ халқының салтында көзге түсіп, ерлігімен танылған білекті жігіттерге батыр атағы берілетін болған. Мұндай азаматтардың беделі әлбетте жоғары. Мемлекет тағдырын шешуде пікірлері міндетті түрде ескерілетін болмақ. Ендеше кәсіби спорттың кемеліне жеткен, шәкірт тәрбиелеген, айналысып жүрген саласына айтқысыз үлес қосқан спортшыны зиялы деп атауымызға толық хақылымыз. Ал Зайсан ауданында мұндай азаматтар бір энциклопедиялық кітапқа татитындай жетерлік. Марқұм Жақсылық Үшкемпіров бір сөзінде әр кәсіпкер, әр ауылдың азаматы өзінің ауылына үлес қосатын болса, Қазақстан халқының мерейі үстем болмақ дегендей, қазақтың хас палуанның аманаты алғаш Зайсан ауданында орындалып басталды деген мақтанышпен айтуымызға болады.